Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің ортақ газ және электр энергиясы нарықтарын құру 2025 жылы аяқталады. Бұл туралы Еуразиялық экономикалық комиссияның орталық коммуникациялар қызметінің көшпелі баспасөз мәслихаты барысында мәлімделді. Электр қуаты бойынша тиісті хаттамаға 2019 жылы қол қойылса, көгілдір отынға қатысты келісімшарт жасасу келесі жылы межеленген. Қазір бұл құжаттар пысықталып жатыр. Оның екеуі де 2025 жылдан заңды күшіне еніп, толыққанды іске қосылатын болады. Сондай-ақ аталған кезеңде одақ елдері мемлекеттік сатып алулар саласындағы цифрлы үрдісін аяқтауды көздеп отыр. Спикерлер бұл орайда елдер арасында өзара танылатын электронды цифрлық қолтаңба енгізу мәселесі қаралып жатқанын жеткізді. ЦП в гостевых закупках значительно проще пользоваться, чем надо вам ехать в страну, где проводятся закупки, открывать. Сатып алу өткізілетін елге барудың, филиалдар немесе өкілдіктер ашудың қажеті жоқ. Біз мемлекеттік сатып алуды цифрландырудың деңгейлері әртүрлі екенін негізге аламыз. Екінші мәселе электрондық цифрлық қолтаңбалардың түп нұсқалығын растау және бірқатар техникалық аспектілер. Бүгінде консультациялар қарқынды түрде өткізіліп жатыр. Бұл мәселені жүзеге асыру қажеттілігі туралы нақты түсінік бар. Бірінші жарты жылдықта каскадтық жоспар деп аталатын елдік ауысуларды қарастыратын жоспарлар қарастырылады. Я еще раз повторюсь, в планах коллегии в первом полугодии рассмотреть планы, предусматривающие страновые переходы, так называемый каскадный план.